Айтпа. Ас демей ма, таксистің жарты жолда лақтырып кеткенде. Айтпа. О жақта таза кеткен айтамын да. Келдік. Жаңа өмір, жаңа ауыл. Жаңа өмір, жаңа ауыл дейсің ғой. Кел, амандасып кетейік. Жаңа ауыл. Видеоға салдырмай айтпақшы. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен Ерназар. Және менің қасымда. Мен де бастан. Және менің қасымда көптен күткен бала. Қызырали, достар, қалайсыздар? Шүкір, аман десей. Қызырали. Так, короче. Короче, достар, біз, яғни, жаңадан өмір бастадық. Жаңадан. Команда, баяғы команда не болғанын айтпай қояйын оны. Айтпай қояйық. Секрет болып қалсын. Сен өстіп тез-тез отыра аласың ба? Айтпақшы, достар, біз жаңа ауылға көшіп келе жатырмыз қазір. Ау. Сен айта бер. Біз жаңадан ауылға көшіп келе жатырмыз қазір. Біз, яғни, таксиге ақша төледік, бірақ бізге жарты жолды лақтырып кетті, білмеймін не екенін. Иә, лақтырып кетті. Жүрсе кет, не істеп отырсың? Күтсек. А, болды, всё. Сол, біз сол баяғы кузницаға тұрамыз қазір. Сен бүйтіп тез-тез отыра аласың ба так? Бүйтіп ше, қарасай. Көрініп тұрмын ба мен? Жақыннан. Мә, кетіп қалдым ба ана. Бүйтіп отыра аласың ба сен? Тез-тез отыра аласың ба? Отыра алмайсың. Мен ба, өйтіп істей алмайды екенмін, өкінішке орай. Ай, көтім. Мә, мына жақта көрші жоқ қой. Мынау кузница алған үйіміз, е? Е. Ох, әдемі екен, е? Іші де кең. Бүйтейік онда. Мен қаладан да бірден өзіме керек заттар алып алып едім деп айтпай ақ қояйын, креативпен жүрмін. Мен тор ала салайын мына жерден. Е. Мен тордан ала салайыншы, қиналмай. Мына мен нарағаштан айтып қояйын бірден. Ой. Ойбай, мына кнопкаларды шатастырып ала берем ше. Ана клавиатурамен ойнағаннан кейін ба? А, көтімді ашып жатыр. Просто көтімді ашып жатыр. Бар ма не надо играть? Қойып берші маған осындай көгін. Бар ғой. А, не, көк. Блю. Блю. Егер light blue деп жазса, ей, атаң әлет. Мә, модтар көп екен мына жақта, иә? Мә. Егерге ойбай. Жаңа мод, жаңа өмір, жаңа ауыл. Қалай жатасың, былай ма? Болды, өйстіп жатамын. Терезеге қара. Болды, осылай, осылай. Мынау әдемі жер таңдау. А, айтам. Еще жылы жер таңдау. Иә, пештің қасында. Так, ноутбук. Андай бір жақсы, мынада андай не екен да, шрифтте отырасың, и басасың өзі инвентарыңа түсе салады. Че там? Уә-ха-ха-ха. Уә, деймін да. Ай, көтімді ашып жатыр. Табуретка. Так, маған тағы не керек? Айтпақшы саған. Зор нәрсе ол ма дей? Насвай. Жоқ, ей. Қайдағы насвай? Ау. Қайдағы насвай деймін. Маған қара. Көзін жұмшы, көзін жұм. Ары қарай, ары қарай қарашы. Ары қарай қара. Ай, жұмдым. И, есікке қарай қарашы. Қарадым. Есікке. Е, көтімнен бір теппе. Есікке қара, есікке, есікке. Ема, сайып жатыр ғой. Айтпашы ма? Кейін кімге бересің? Мабылға бересің, Мабылға. Ма. Мабыл, Мабылға бересің. Е, құр, е. Қайдағы мал? Мал ғой. Мабылға бересің, Мабыл. Мына қасыңа қойып қой, мына иіскей жатасың, анаңа. Нені? Иіскей жатасың. Кетейін бар. Ана. Құры. Ей! Так, онда ауылмен танысып шығайық. Қайдан пайда болды? А? Білмеймін ғой. Білмеймін ғой. Кеш батып бара жатыр как раз. Ой. Өйстіп тұрасың да. Клавиатураны жестко басып, көзімді ашып бара жатқан қарашы. Бүйтіп деп басып бар ғой. Так, ұйықтап алайық онда. Ой. Ойбай, ей. Ой, таң атып кетті ғой. Ойбай. Таң атып кетті ғой. Ұйықташы, жағында ұйықташы, жағында ұйықташы. Қалай қалай ұйықтасақ қой? Ана, мешіктің, ойбай, мешік деп қой. Сен кроваттың үстін бассай. Кроваттың үстін бассай. А, мешіктің оң жағын бас. Ойбай, сенде жоқ екен ғой. Түн батыру керек ау деймін ғой. Сенде жоқ екен ғой. Ой, қойшы. Ей, менде қант пинг болып қалды менде. Походу. Ей, пинг. Ей, қатпа, қатпа, қатпа. Ә, бәрекелді. Тұңғыш түн. Түн. Түн? Түн, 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 түн. А, түсіндім. Сіздермен болған мен, Ерназар, және мен қасымда Али. Алик. Қызыр Али. Қызыр Али, короче, давайте. Давайте.